Сәлем достар! Республикалық қазбілім орталығы мен ұлттық тестілеу орталығының бірлескен жобасы аясында бүгін дүниежүзі тарихынан біздің кезекті сабағымыз және сабақты жүргізетін мен Болғанбай Дархан. Сіздер үшін жай ғана Дархан ағай. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы бұл ежелгі Египет. Жалпы көп оқушылар ойлауы мүмкін, Египет 5-ші сыныпта неге ол біз қазір қараймыз, ұлттық бірыңғай тестілеуді 6-шы сыныптан бастап қой деп. 10-шы сыныптың алғашқы тақырыптарында бізге Египет, қос өзен, Рим, Грекия деген сияқты ежелгі мемлекеттер қарастырылады. Оны мен өткен осыған дейінгі сабақтарда айтқан болатын. Жақсы, осылай олай болса, бүгінгі сабағымызды бастайық. Ежелгі Египет. Бірінші бізде Шығыс әлеуметтік мәдени және өркениеттік құбылыс ретінде деген тақырыпшамыз бар. Осы тақырыпша бойынша мына көрсетілген деректерге көз жүгіртіп өтейік. Так, достар, сәл күте тұрамыз ау, мен ерте бастап кеткен секілдімін. Мына жерде кішкене бір оқушылар жиналып алсын. Асығып кетпін. Артымнан Абылайхан қуып келеатқандай. Так. Шаңды жорық деген нәрсеге ссылка жасадым жаңа. Достар, дауысым естіліп тұр ма? Жақсы естіліп тұр ма? Қалай барлығы? Мына жерге жазып кетсеңдер комментарияға, кішкене смайликтар жіберіп, қолдап деген секілді. Так, Камила кіріп отыр екен, Малика, Әділқызы. 9 адам әзірге. Естіліп тұр дейді. Жақсы, рахмет, рахмет, Диана. Малика естіліп тұр дейді. Жақсы. Сәл естіліп тұр ағай дейді. Ой, рахмет Әлішер Алдоңғаров. Естіліп тұр. Жақсы достар, жалғастыра берейік. Е, артынан қосылып жатар оқушылар, артқа қартай жылжып қарауына да болады. Бізде достар, бірінші шығыс, әлеуметтік, мәдени және өркениеттік құбылыс ретінде. Шығыс бұл тарихи, мәдени, өркениеттік ұғым достар. Жалпы бүкіл адамзат тарихында жалпы мемлекет, алғашқы өркениет осы шығыста пайда болды. Шығыс мәдениет тарихының бастауы. Және енді бұл шығыс деген жалпы түсінік, бұл шығыс батыс дихотомиясына, дихотомиясы қалай пайда болған туралы сөз қозғауға мүмкіндік береді. Яғни достар, бізде жалпы өркениет шығыстық және батыстық деп бөлінеді, білесіздер. Оны дихотомия деп атаймыз, бөліну. Шығыстық өркениетке бізде Египет, қос өзен, Үнді, Қытай, Палестина және тағы да басқа өркениеттер жатады. Ал батыстық өркениетке бұл кезіндегі антикалық, яғни Грекия, Рим деген сияқты мемлекеттердің өркениеті жатады. Біз соның ішінде бүгін біз шығыстық өркениет, оның ішінде Египет жайлы қарастыратын боламыз. Бүгінгі тақырыбымызда. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Енді міне, алғашқы өркениеттер сіздер білетіндей, ірі өзендердің бойларында пайда болған. Оған мына Ніл өзенінің бойындағы Мысыр, немесе Египет өркениеті, Евфрат пен Тигрдің бойындағы қос өзен, Үнді өзенінің бойындағы Үнді өркениеті және Хуанхэ мен Янцзының бойындағы Қытай өркениеті және де мына жерде Жерорта теңізінің шығысындағы Палестина, сол сияқты басқа да өркениеттер жатады жалпы. Бұның барлығы шығыстық өркениет. Шығыстық өркениет. Жақсы. Сұрақтарым болса жазып отырсаңдар болады. Мынаны мен былайынан өшіріп, ары қарай жалғастырайын. Енді келесі достар, қос өзен мемлекеттерінде жалпы жылдарды, хронологияларды белгілі бір оқиғаларға байланысты бөліп қарастырады. Мысалға, қос өзен Шумер мемлекетінің хронологиясы, немесе Аккад, Вавилон мемлекетінің хронологиясы деген сияқтыларын барлығы әйгілі оқиғаларға, соғыс, немесе құрылыс соған байланысты бөлінеді. Ал енді Мысырдың, яғни Египеттің жылдары, яғни хронологиясы билеушілерге әр перғауымның билігі кезіне сәйкес есептелінеді. Мысалы, соған байланысты біз қазір алдағы уақытта оларды династияларға бөлетін боламыз, әулеттерге. Кәдімгідей 30 династиясы бар Египеттің, 10-шы сынып кішкене күрделірек достар. Енді қараңыздар, ежелгі шығыс өркениетінің тарихы біздің заманымызға дейінгі немесе бұрынғы, ешқандай айырмашылық жоқ, 4-ші мыңжылдықтан біздің заманымыздың 5-ші ғасырына дейінгі аралықты алып жатады. Енді мына жерде осыны түсіну үшін, енді жалпы барлықтарын оны жақсы білесіңдер, түсіне аласыңдар. Но араларында енді осы біздің заманымызға дейін, біздің заманымыз дегенді шатастырып, прям түсіне алмай жүрген оқушылар болуы мүмкін, соларға түсіндіріп өтейін. Жалпы достар, әлемде күнтізбе деген нәрсе бар. Календарь, орысша айтқан кез. Әр мемлекеттің, әр халықтың өзінің күнтізбесі бар. Ал біздің қазіргі қолданып жүрген күнтізбеміз, қолданыстағы, бұл Григориан күнтізбесі. Ол христиандардікі.
Ол күнтізбеде жылдың басы Иса пайғамбарды немесе орыс жаңа христиандардың Иисус Христос, я, біз Иса дейміз, орыстар Иисус дейді. Сол пайғамбардың дүниеге келгенден бастап саналады. Міне, бірінші жыл Иса пайғамбар дүниеге келді, болды. 1 2 3 4 5 6 деп 2022 жыл бүгін 11 ақпанға дейін мысалға саналады. Я, бұл Григориан күнтізбесі бойынша. Енді қараңыздар. 1000 жылдық ғасыр дегенді мына жерден көрсетіп жіберейін. Міне, бірінші Иса пайғамбар дүниеге келді. Мынау біздің заманымыз уже дүниеге келгеннен бастап, я, өмір сүріп жатқанбыз. 1 2 3 4 5 кете береді. Сөйтіп 99 100. Яғни мынау 1 мен 90 100-дің арасы. Бұл достар бізде 1 ғасыр. Так, бірінші ғасыр. Одан кейін міне 200 арасында екінші ғасыр кетіп жатыр. 300-ге дейін үшінші кете береді. 1000-ға дейін келеді. Яғни мынаның арасында неше ғасыр бар? 10 ғасыр бар. Яғни бұл 1000 жылдық. Достар. Я мына жаққа былайынан стрелка қояйын да, бірінші 1000 жылдық. Былай жазған сәл қиындау екен. Жақсы, енді достар, біздің заманымызға дейінгі деген бар, я? Міне, мына жерде қарасаңыздар, бұрын немесе дейін. Екеуінің ешқандай разницасы жоқ, айырмашылығы жоқ бір-бірінен. Бір сөз. Синоним дейміз. Енді қараңыздар. Бұл жерде кейін қарай, яғни кері қарай жүреді. Мысалға шамамен адам баласы бізде 2.6 миллион жыл бұрын пайда болған деп қарастырамыз ғой жалпы тарихта. Содан бастап мына Исаның дүниеге келгенде дейінгінің барлығы біздің заманымызға дейінгі ана ар жақта қалған. Енді бұны мынау сияқты, яғни 100-ге жаңағы ғасырларға неге бөлмейін, бұны уже бізде 1000 жылдық бойынша қараймыз. Міне, мынау 10-шы ғасыр, екеуінің арасы 1000 жыл бар. Бұл бірінші 1000 жылдық біздің заманымызға дейінгі. Мынау 20 мен 10, бұның арасы 2-ші 1000 жылдық. Мынау 30 бен 20, бұның арасы 3-ші 1000 жылдық. Ал мынау бізде 4-ші 1000 жылдық. Мына L деп тұрған XL бұл 40 деген сөз ғасыр, Рим цифрымен. Я, осы екеуінің арасы 4-ші. Сонда достар, мына 40-шы ғасырдан бастап, мына жердегі шамамен мына жерде 400-ші жыл болу керек. Осыған дейінгі аралықтың барлығы, ой, кешіріңдер, 300-ші жыл, 4-ші ғасыр ғой. Осыған дейінгі аралық бұл бізде ежелгі шығыс өркениетінің кезеңі болып саналады. Все, сұрақтарың бар ма? Сұрақтарың болса қойып жүрсеңдер болады. Жақсы. Ары қарай жалғастырайық. Енді осы айтылғанымызды, осы жаңағы қазір ғана өткенімізді бекітіп алайық, басымызға кішкене есте қалатындай бекітіп отырамыз. Жақсы. Мәдениет тарихының бастауы. Қай жерден басталады? Қай өркениеттен деп айтайық. Бірінші оқушының жауабы көрінгеннен кейін баса беремін. Енді каждый әр бөлімнің соңында осындай жаңағы нелер болады бізде. Сұрақтар болады. Мәдениет тарихының бастауы. Қай жер? Шыдан басталады деп. Подсказка беріп қояйын. Түсінікті дейді. Айшолпан. Түсінікті. Жақсы, рахмет. Айшолпан. Шумер дейді. Ой, мұл шыдан басылады десем, шумер деген қалай кетті. Жақсы. Шығыс болады, я, дұрыс. Мәдениет тарихын бастау шығыс. Дихотомия сөзінің мағынасы. Қандай мағына білдіреді? Шумер Акат деп мәдениет тарихын бастау деп. Жалпы достар, шумер Акат оның өзі шығыстық мәдениетке кірмей ма, оның ішінде болмай ма? Дихотомия сөзінің мағынасы бөліну. Келесі. Ежелгі шығыс өркениетінің тарихы біздің заманымызға дейінгі 1-ші 1000 жылдықпен, ой, кешіңдер, 4-ші 1000 жылдықпен біздің заманымыздың 5-ші ғасыр аралығындағы ауқымды кезеңді алып жатыр дейді. Я, ой, бұл мен мына жерде сәл қателік жібердім. Кешім сұраймын. Египетте жылдар есептелінді. Я, нелер бойынша есептелген жыл? Құрылыс бойынша ма, мемлекеттегі белгілі бір оқиға байланысты ма, немесе деп айтай салайын десем, жарайды. Алик қайталамашы дейді мына жерде әзілдеп жатыр бір-біріне. Жақсы. Я, әр перғауымның билік еткен кезіне байланысты бөлінген. Енді достар, осы жалпы шығыс өркениетін зерттеген, я, оған зерттеуде үлкен үлес қосқан неміс ғалымы Ясперс. Енді бұл Ясперстің тұжырымдамасына назар аударсақ, шығыстың ежелгі заманнан қазірге дейінгі дамуының қыр-сырын білуге мүмкіндік береді екен. Яғни толығымен оның қалай пайда болған, оның қалай жойылып кеткеніне дейінгі аралықтың барлығын осы Ясперс зерттеген. Енді бұл Ясперстің өзекті дәуір деген тұжырымдамасы бар. Осыны осевая эпоха деп айтамыз, орысша өзекті дәуір. Бұл өзекті дәуір
Мына біздің заманымызға дейінгі 800 бен біздің заманымызға дейінгі 200-ші жылдар аралығындағы уақыт. Бұл қандай дәуір? Жалпы, бұның анықтамасы. Өзекті дәуірдің басты ерекшелігі оның мифологиялық санадан қол үзуі. Яғни адамдар алғашқы кезде құдайлар көп болды, білесіңдер, иә? Бұрынғы ескі оқулықтарда жалпы құдайлар туралы бізге ақпараттар беретін. 5-ші сыныпта да бар сол сияқты, иә? Құдайлар көп. Әр заттың өзінің құдайы бар. Енді сол құдайлардан уже қол үзіп адамдардың философиясы, ғылымы, білімі дами бастаған кезең бұл Ясперстің тұжырымы бойынша өзекті дәуір деп аталады. Өзекті халыққа, иә? Ясперс мифтен қол үзіп логосқа, яғни білімге, ізденіске, рухани бетбұрыш жасаған және өз тарихын жалғастырып отырған Қытай, мына жерде астын сызып отырған Қытай, үнді, Иран, иудей және грек халықтарын жатқызады. Иудей деген кімдер? Иудей деген Палестина мен Израильдің халықтары. Жақсы. Ары қарай жаз. Сонымен өзекті дәуір дегенді мұқият жаттап алыңдар. Бұл сендерге келет ОБТ-да. Ясперстің тұжырымдамасы. Ясперс деген кім? Рухани. Енді достар, осы Ясперстің тұжырымдамасы бойынша өзекті дәуірде, яғни өзінің есімдерімен қалған сол замандағы адамдар, вот, үнді, Қытай, Үндістан және батыс елдері ол бірнеше жылдар бойы жүрді, иә, рухани жаңғыру, жаңағы өзекті дәуір. Енді бұл жерде Қытайдың Лао Цзы және Конфуций, Үндістанда Будда, Иранда Заратуштра, Палестинада Илия мен Исаия, Грекияда Парменид пен Гераклит есімдермен байланысты жалпы рухани жаңғыру осы өзекті дәуір. Бұлар не істеген? Бұлар жаңағы философияның жаңағы білімнің, ғылымның дамуына сол заманда өзінің үлесін қосқан жандар біз үшін, иә. Жарайды. Ұзақ жылдарға созылған экономикалық және рухани дамуы бар қоғам. Қалай аталады? Достар, ұзақ жылдар бойы жылдарға созылған экономикалық және рухани дамуы бар қоғам. Жақсы. Жібере берейік. Дәстүрлі қоғам деп аталады. Адамдардың мифологиялық санадан қол үзуі. Бізде өзекті дәуір деп аталады. Ясперс өзекті халыққа жатқызды. Қандай халықтарды? Өзекті дәуір дейді. Дәстүрлі. Өзекті халыққа жатқызды бізде. Қытай, үнді, Иран, иудей және грек халықтарын өзекті дәуірдің Грекиядағы өкілдері. Иә, Грекиядағы өкілдері кімдер? Грек өзекті дәуірін. 802 жылдар аралығында дейді. 802 жылдар шумерлік. Иудей. Парменид дейді. Ой, дұрыс айтады. Болды. Бірінші шықты. Парменид пен Гераклит. Иә, бұлар өзекті дәуірдің өкілдері Грекияда. Енді достар, бізде дәстүрлі қоғам деген бар. Иә, жаңағы тестте кетіп қалды. Кішкене ерте мен оны тестке қосып жіберіппін. Ұзақ жылдарға созылған экономикалық және рухани дамуы бар қоғамды біз дәстүрлі қоғам деп айтамыз. Ал енді сол дәстүрлі қоғамның мынандай бізде 6 белгісі бар екен. Әлеуметтік экономикалық бағыттағы өзгермеушілік, ешқандай өзгеріс болмайды. Барлығы бір сарында, я, бір темппен жүре беретін қоғам. Бұл дәстүрлі қоғам. Келесі, билеуші билігінің қасиетті саналуы және билікті меншік феноменінің пайда болу, яғни барлығы бір билеушінің қол астында. Иә, абсолюттік монархия деп біз қарастырамыз ғой, 8-ші сыныпта, там 7-ші сыныпта. Вот солай. Ол кезде де, яғни биліктің барлығы бір билеушінің қолында. Бұл дәстүрлі қоғам. Негізгі өндіруші бірлік жер өңдеуші қауым. Яғни олар қауымның, яғни қоғамның басты адамдары, жалпы басты мүшелері бұл жер өңдеумен айналысады. Орталықтанған бюрократиялық аппаратты бар деспоттық мемлекет. Деспот дегеніміз не деген сөз? Достар, білетін болсаңыздар, астына деспот сөзінің мағынасын жазып кетіңіздер. Біз оны содан кейін сіздерге оқитын боламыз. Келесі, қауымдық байланыстың ұжымдасудың үстемдігі. Дәстүрлі қоғамда адамның сана-сезімі миф пен магия және дінге негізделеді дейді. Яғни бұл көрсетілген 6 түр бұл бізде жаңағы дәстүрлі қоғамның негізгі белгілері болып саналады. Так. Сонымен достар, деспот дегеніміз не? Басқарудың қандай түрі деспоттық басқару дегеніміз? Деспотизм деген біз сендер жалпы 8-ші сыныпты өтіп жатсаңдар, өткен болсаңдар, міндетті түрде білулерің керексіңдер. Иә, жақсы. Күтем деспотизм деген жауабын, ары қарай жалғастырайық. Так. Удалить. Вот, жақсы.
Енді достар, қараңыздар, ежелгі Египеттің әлеуметтік экономикалық дамуы дейді. Әлеуметтік экономикалық даму Египетте бізде Ніл өзенімен байланысты. Яғни жалпы тіршіліктің барлығы Нілдің бойында пайда болған. Я, әрі өзен, сол өзеннің бойында адамдар жаңағы алғаш шаруашылықпен айналыса бастаған. Отырықшы тұрғындар Ніл алқабында біздің заманымызға дейінгі 4-ші мыңжылдықтың соңында пайда болды дейді. Жаңағы егіншілікпен байланысты болды. Біздің заманымызға дейін 4-ші мыңжылдықтың екінші жартысында жасанды жолмен суару арқылы жер өңдеу үлкен жетістікке жетті. Жасанды жолмен, я, каналдар қазу арқылы, жаңағы егіндерді суару арқылы бізде дамыды. Енді қараңыздар, 4-ші мыңжылдықта Египетте негізгі 3 таптың белгісі байқалды. 4-ші мыңжылдық, аяғы анау бағанағы 40-шы ғасыр мен 30-шы ғасырдың арасы, достар. 4-ші мыңжылдық. Сол кезде уже 3 тап пайда болды Египетте. Қандай таптар? Оларды қарастырайық. Олар бізде биліктің билік құрушы тап, я? Оларға жатады бізде. Ау, қазір қарай дегенбіз. Жер өңдеуші қауым, одан кейін құлдар. Осындай 3 тап пайда болған. Билікті құраушы тапқа жатады ақсүйек ру тайпалары, ұрпақтары және абыздар. Я, мемлекеттің билеушілері түсінікті, и абыз. Абыздар немен айналысады? Жалпы мемлекеттегі салт-дәстүрдің, діннің, жаңағы бір жоралғылардың орындалуын қадағалайтын лауазым мүшелер. Я. Жер өңдеуші қауым келесі. Олар бізде ежелгі Египет қоғамындағы материалдық байлықты өндірушілер. Жалпы егіншілер, малшылар жатады. Құлдар келесі. Құлдар уақыт өткен сайын көбейіп бара жатқан тап. Жалпы достар, Египетте мысалға жаулаушылық жорықтар басталады ғой. Жаулаушылық жорық басталған кезде олар адамдарды мысалға жаулап алған жерді қолға түсіреді. Ал ол құлдарды жаңағы, яғни жан тұтқынға түскен адамдарды түрмеге немесе оларды асырап бағу, ол уже уақыт өткен сайын күрделене түседі, я, оларды асырау керек, жан түрмеде отырғызу. Сол себептен олар уже жаңа қалай деймін, жаңа бір түрге көше бастайды, ол құлдарды ұстау, олардың еңбегін пайдалану, я, ешқандай жаңағы жалақысыз олар жұмыс жасайды, солардың еңбегіне негізделген шаруашылықтар пайда болады. Енді достар, ежелгі мемлекеттердің пайда болуы және дамуы деген тағы бір үлкен тақырыпшаны бастаймыз. Диктатураға ұқсас болып табылады дейді. Костюміңіз әдемі екен дейді. Ой, рахмет. Шексіз билік. Дұрыс айтады. Яғни деспоттық билік дегеніміз бұл бағанағындай шексіз тирандық жаңағы зұлымдық жаңа қатал бақылауда ұстап барлығын жаңағы басқару, бұл деспотизм. Енді достар, ежелгі мемлекеттің пайда болуы. Сонымен біз жаңадан бері 4-ші мыңжылдықты қарадық қой, анау 40-шы мен 30-шы ғасырдың аралығын. Алғашқы мемлекет шағын аймақтарда, яғни аймақтарда пайда болды. Шағын Египеттегі аймақтарды біз ном деп атаймыз. Облыс. Мысалға, Алматы облысы. Бұл бір шағын ном болар еді, егер де Египетте болса. Келесі. Номдар қала орталығын қоршай орналасқан бірнеше елді мекенді қамтыды. Я, бірнеше аймақ сондай тұрады. Өзен ағысына байланысты, жалпы Ніл өзенінің ағысына байланысты Мысыр екі бөлінген, жалпы екі патшалыққа бөлінген. Жоғарғы Мысыр және төменгі Мысыр. Жоғарғы Мысыр бұл мына жаңағы Ніл өзенінің бізде оңтүстігін қамтиды, оңтүстігін алып жатады. Төменгі Мысыр солтүстігін алып жатады. Неге? Неге мынау төменгі, неге мынау жоғары? Себебі Ніл өзені Жерорта теңізіне құяды. Ал өзеннің құятын жағы бұл төменгі ағыс болады. Енді өзен жоғарыға қарай ақпайды ғой, төменгі қарайға. Түсіндік пе? Сонда бізде төменгі Мысыр және жоғарғы Мысыр. Египеттің басқа бір ірі патшалыққа бірігуі біздің заманымызға дейінгі 4-ші мыңжылдықтың соңында жүзеге асты. Жақсы. Нанты өшіріп, ары қарай жалғастырайық. Ары қарай не болар екен? Сол жағын қарастырайық. Енді сонымен екі патшалық пайда болды, төменгі, жоғарғы. Енді бұлардың билеушілері. Жоғарғы Египеттің билеушісі басына ақ тәж киген. Ал бізде төменгі Мысырдың билеушісі Египеттің басына қызыл тәж киген. Төменгі Египеттің астанасы Бутто, ал жоғарғы Мысырдың астанасы Эн-Хап, немесе Нехен деп аталады. Шақшаның ішінде Нехен деп жазылып тұрады осылайына. Аха, даже это... Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Енді осы жаңағы айтылғандарды қайтадан бір бекітіп алайық. Өзекті дәуір түсінігін енгізген кім? Өзекті дәуір түсінігін енгізген кім? Бірінші жауап күтеміз. Пшент болады дейді. Наурыз, пшент, дешрет дегендер ол 5-сыныпта болған.
5-ші сыныптан бізде ұлттық бірыңғай тестілеуге сұрақ құрастырылмайды, 10-ші сыныптан құрастырылады. Сол себептен біз осы 10-ші сыныптағы жаңағы айтылған ақпараттарды жаттауымыз қажет. Тархан ағай дейді. Ағарсы құтасып дейді. Ясперс дейді. Дұрыс айтады. Ясперс. Келесі. Ақсүйек ру тайпалары, тайпалардың ұрпақтары абыздар кіреді дейді. Бұлар қай тапқа кіреді? Ақсүйектер, жаңа ұрпақтары, абыздар. Бұлар бізде билеуші, яғни билікті құрушы тапқа кіреді. Жоғарғы Египеттің астанасы дейді. Ал. Жоғарғы Египеттің астанасы. Дәжеті январский қанша алдыңдар деп атына жүрді. Жарайды. Энхап. Келесі төменгі Египеттің астанасы бізде Буто қаласы болады. Жарайды, ары қарай жалғастырайық. Олай болса, енді достар, мен ең бағанадан бері күткен тақырыпқа келдік. Бұл Египеттің династиялары. Египет тарихының кезеңдері. Египет байқап отсаңдар, міне мына жерде көрсетілгендей 30 династия бар Египетте. Міне 30 династия бар, бірден бастап 30-ға дейін. Бұл бөлінеді. Так, бір минут, достар. Жақсы. Бұл династиялар бөлінеді бізге. Ерте династиялық кезең. Бұл жаңағы жоғарғы төменгі Мысыр пайда болмай. Біздің заманымызға дейінгі 4-ші мыңжылдықтың алдындағы адамдар енді-енді жаңағы егінмен айналысып, енді-енді бір-бірімен айналысып жатқан кезең. Өте ерте, сол себептен бізге бұны бұған тоқталмаған тойыз оқулықта, иә? Бұны біз қажет емес. Просто білу үшін сендерге 3-те неге басталып кетті деген сұрақ болмау үшін 1 мен 2-ні қойдым. Ерте династиялық кезең, 1 2-ші династиялар. Енді қараңыздар. Ежелгі патшалық, орта патшалық, жаңа патшалық, кейінгі патшалық деген негізгі 4 патшалықтан тұрады, достар. Қазір біз оны қарастырамыз, әлі бізде біраз уақыт бар. Біздің заманымызға дейінгі 27 және біздің заманымызға дейінгі 23-ші ғасырлардың аралығы, яғни жаңа бізге 4-ші мыңжылдық қой бұл. Ой, кешіріңдер, 3-ші мыңжылдық осы ғасырлардың аралығында ежелгі патшалық бауыр болған. Бұл кезде бізде 3-ші және 6-шы династиялар билік құрған. Тұтма? Ежелгі патшалық кезеңде 3 пен 6-ға дейінгі династиялар билік құрады. Қазір қарастырамыз қазір. Келесі, енді бұл патшалықтар билік құрады, олардың жаңағы өздерінің шарықтау шегі болады, одан кейін құлдырайды. Ал ол құлдырған кезде уже мемлекетте хаос болады деп айтайықшы. Солай ыңғайлы. Яғни билік нашарлайды. Алғашқы өтпелі кезең жаңағыдай. Өтпелі уақыт болады. Бұл бізде 7-ші және 10-ші династиялар аралығында болады. Енді одан кейін қайтадан орталық патшалық құрылады, дамиды. Бұл бізде 11-ші, 12-ші династиялар. Одан кейін қайтадан ол құлайды, 2-ші өтпелі кезең басталады, 13-ші және 17-ші династия. Жаңа патшалық кезең басталады, одан кейін кейінгі патшалық, олар вот көріп тұрсыздар, 18 бен 20, 21 мен 30-ші династиялар. Сонда Египеттің осындай 30 династиясы бар, достар. Қазір қай династияға қандай билеушілер кіретінін, олар не істегенін, қалай құлдырағанын қарайтын боламыз сіздермен алда. Сол себептен, достар, шаршамай комментарийлар жазып, жүрек жіберіп там, жүрек деген қалай кетті. От жіберіп, кішкене өзімізге өзіміз бір көңіл күй сыйлап отырайық. Сендерге де, маған да. Бір минут мен су ішіп алайын, иә. Жақсы. Олай болса, ары қарай жалғастырайық. Енді достар, қараңыздар. Сонымен жаңағы жоғарғы және төменгі Мысыр енді ақырын бірігу керек қолар. Я бірігіп бір патшалық болу керек. Сол қалай болады? Жалпы Египеттің патшаларын біз перғауындар деп атаймыз. Перғауын бұл термин ежелгі египеттік перро сөзінен бастау алған. Ол үлкен үй деген мағынаны білдіреді. Перғауын сөзінің мағынасы үлкен үй. Перғауынның атын атауға тыйым салынады. Оны бұзғандар өлім жазасына кесіледі. Қателеспесем, 2020 жылдың қаңтар облысында ма осындай сұрақ келген, бір контекст берілген, үлкен жаңағы Египетке қатысты. Сол контекст бойынша осындай сұрақ келген, яғни атын атағанда қандай жаза қолданылады? Мен өлім жазасы болды, өлтіреді. Басқа выборлар жоқ. Енді келесі бізде таптар, иә? Жаңа біз 3 тапты қарадық. Енді 3 тапта байланысты бізде лауазымдар бар, то есть олардың атқаратын. Жоғарғы билік иесі. Жоғарғы билік иесі сот билігін басқарады, мемлекеттің қазынасына жауап береді. Бұл яғни перғауымнан кейінгі адам. Перғауымнан кейінгі Египетте тұратын бұл жоғарғы билік иесі. Сотты мемлекеттің қазынасын, яғни жаңағы қаржыға жауап береді. Ал одан кейін бізде салық жинаушылар тұрады. Иә, салық жинаушылар. Олар не дейді? Аспан мен Ніл беретін иеліктердің басшысы дейді.
Аспан мен нил беретін бүкіл жанағы ақшаны жинай деген. Келесі, салық жинаушылардан кейін төменгі тұратын бұл бізде барлық патшалық жұмыстарының басшысы. Яғни ұсақ түйек жанағындай шаруашылық анау бір барып кел шауып келген басшысы осы салық жинаушылардан кейін тұрады екен. Ары қарай қарасақ енді. Перғауын бізде сонымен қатар әскердің ұлы қолбасшысы болған. Бүкіл әскер осы перғауымдікі, иә? Сол басқарады. Так, мына жерде тоқтап қалыпты, түсір, білмейді. Перғауын маңызды діни рәсімдерді атқарады, сол себепті ол күн ұлы атағына ие болған. Перғауымды күннің ұлы деп атаймыз. Қазір атақтары бар. Күннің ұлы біреусі кетті уже. Және достар, перғауым Хора құдайының бейнесі, аспан әміршісі болып саналған. Сонда ол күннің ұлы, аспан әміршісі, яғни Хора құдай мына жерде көрсетілген суретте аспан әміршісі. Одан кейін ақыр соңында, яғни біраз жылдардан кейін, біраз ғасырлардан кейін күн есімін еленіп, ол Ра құдайы болып жарияланды. Біз білеміз ғой, Амон Ра деген күн құдайы, иә, вот. Күн құдайы болып жарияланған перғауым. Сонда ол күннің ұлы болды, Хора құдайы болды, одан кейін Ра болды. Иә? Ра. Кеттік арғы атай. Енді достар, бізде осы жаңағы айтылып атқан ерте, одан кейін жалпы ерте патшалық кезеңде, ерте династиялар кезеңінде биліктің түрі, біз жаңа айтқандай деспотизм, иә, деспоттық билік. Шығыстық деспоттың белгілері қандай? Оның бірінші белгісі мемлекет басшысының өкілеттілігі шексіз болды. Иә? Шексіз билік құрады. Одан кейін ақсүйектік және шіркеулік билік бір қолға шоғырланған. Шіркеулік дегеніміз, яғни жалпы діннің деген дегісі келген шығар, мына жерде барлығы бір перғауымның қолында. Билік көптеген бюрократиялық аппараттар арқылы жүзеге асырылады. Бюрократия дегеніміз не? Вот, енді осы бір сұрақты қойып қояйын сіздерге. Кім бірінші жауап береді, сол бір ойбай ойбай кешінде сол бір жақсы сөз естейді десең. Басқа не ойнатып жүрге болады. Так, бюрократиялық. Бюрократиялық билік дегеніміз қандай? Кім бірінші жазады, көреміз. Ары қарай жалғастырайық. Келесі бізде тұлғаларды басып жаншу бостандықтың болмауы. Бұл да осы шығыстық деспоттың белгісі. Одан кейін еркін саналатын адам тәртіптің, дәстүрдің, сенімнің құлы болып табылады. Яғни ешқандай еркіндік жоқ, барлығы бір жаңағы билеушінің, яғни Египеттің жағдайында бұл перғауымның қол астында. Бұл деспоттық. Я бюрократиялық дегенді күтемін жауабын. Кеттік ары қарай. Мынаны удалить етейін. Ары қарай жалғастырайық. Ал енді осы бекітіп алайық. Египеттің патшасы қалай аталады? Патшалары? Египет патшалары бізде дұрыс айтасыңдар, перғауымдар деп аталады. Египет перғауым күн есімін еленіп жарияланды. Күн есімін еленіп қалай деп жарияланды? Дұрыс айтасыңдар. Ра құдайы болып, одан кейін аспан мен ніл беретін иеліктердің басшысы кім? Олар не істейді? Аспан мен ніл беретін игіліктердің басшысы. Жақсы. Ол бізде салық жинаушылар. Перо сөзінің мағынасы. Осын жазыңдаршы енді. Перғауым деп бәрі жауап беріп жатыр. Шап дейді. Перо сөзінің мағынасы бізде үлкен үй дегенді білдіреді. Иә? Болды. Ары қарай. Ал енді достар, вот міне, ерте династиялық кезең бұл бір және екінші династиялар. Ал енді біз ежелгі патшалық кезеңін қарастырайық. Перғауымдардың 6-шы династиясынан кейін, міне, бұлайына белгілеп отырайын. Перғауымдардың 6-шы династиясынан кейін олардың билігі әлсірей бастады. Яғни достар, бұл бірінші екінші династияда кетті уже ерте династия, ежелгі патшалықта уже құлайын деп жатыр. Біз оны қарастырмайды екенбіз толықтай. Биліктер құлады. Пирамидалар құрылысы Египеттің өндіріс күштерін әлсіретті. Яғни білесіңдер ғой, пирамида салуға бір мезетте қанша мың құл жұмсады? Құл еңбек етті 100 мың құл. Иә, адамдардың жаңа жағдайы, құлдардың жағдайы тым нашарлап кетті. Аса ауқымды құрылыстар шаруашылығы дағдарысқа ұшырай бастады. Құлдардың еңбегі тиімсіз бола бастады. Өйткені олар уже жалақысыз жаңағы жұмыс істеп жүргеннен уже әбден уже шаршады, иә? Көтерістерге шыға бастайды. Одан кейін жергілікті ақсүйектер мен ноя бітірушілердің ноясы несі? Жергілікті ақсүйектер мен ноя бітірушілердің ықпалы артып, жақсы, мына жерде бір түсінбеушілік кетті, артып орталыққа бағынудан бас тартты. Яғни жергілікті ақсүйектер, жаңағы басқа феодалдар, мемлекеттің ішіндегі байлар жаңағы бір орталыққа бағынудан бас тарта бастайды, яғни бөліне бастайды. Және де абыздардың экономикалық және әлеуметтік жағдайларының нығаюы, бұның барлығы мына ежелгі патшалық дәуірінің құлауына алып келіп
соқты. Ары қарай жаз. Жаңа бюрократия деген сөздің мағынасын күтемін. Екі бет жекелеген номдарға бөлінді. Ном дегеніміз не? Номдар. Ном дегеніміз жаңа айттық, я, аймақтар. Жаңа 6-шы династиядан кейін бөлек-бөлек аймақтарға бөлініп кетті. Оларды жекелеген шағын династиялар береді. Яғни уже Египеттің әлсіреуі көрініп отыр. Мұндай бытыраңқылық 2 ғасырға, яғни біздің заманымызға дейінгі 2250-2050 жылдар аралығына дейін созылды. Бұл алғашқы өтпелі кезең болды. Міне, бұл бізде 7-ші және 10-ші династиялар кезеңін құрайды. Болды. Жаңағы ежелгі патшалықтан кейін бірден өтпелі кезең. Ары қарай қарастырайық. Келесі, енді бізде орталық патшалық, өтпелі кезеңнен кейінгі. Бұл бізде 11-ші, 12-ші династиялар кезінде. Сонымен жаңа бөлек-бөлек номдар пайда болды деп айттық, бөлек-бөлек жан жақта аймақтар пайда болды. Енді ол аймақтардың ішінде ірілері ақырындап-ақырындап алдыға сурылып шыға бастайды. Солардың ішінде солтүстікте Гераклеополь, яғни сауда жолдары қиылысқан Фаюм оазисінде орналасқан, одан кейін оңтүстікте Фива, қала бұлар. Осы екі қала, яғни солтүстік пен оңтүстікте ірі қала болып саналады. Осы екеуі таласады, яғни билікке, бүкіл Египеттегі билікке. Сөйтіп жеңіске, достар, бізде 11-ші династияның негізін қалаушы Фива патшасы Ментухотеп жетті дейді. Сонда достар, орталық патшалықтың негізін қалаған перғауым бізде Ментухотеп болады. Осыны жаттап алыңдар. Екі, яғни бұл Фива, Фиваның басшысы болады. Ары қарай қарастырайық. Міне, мына жерде көрсетілген Ніл өзенінің төменгі ағысында Гераклеополь және де мына жерде Фива, жоғарғы ағысында орналасқан. Осы екеуі соғысады, екеуінің ішінен мына Фиваның, яғни жоғарғы Египеттің жаңа патшасы жеңіске жетеді. Міне Ментухотеп, мына жерде оның несі көрсетілген сіздерге мүсіні. Ең арғарда билеушілерін қарайық. Екінші Сенусерт және екінші Амнемхет перғауымдар бір қатар номарх билеушілерінің орнында өздерінің адамдарын қойғысы келді дейді. Яғни бағанағы әр аймақтың басшылығына, әр номдардың басшылары номарх деп аталады, соларға өз туысқандарын қойғысы келді. Я, ол қазіргі кезге дейін бар бізде, өздерінің жақындарын қойғысы келді, бірақ ол талабы, ол жаңағы әрекеттері орындалмады. 12-ші династия елдегі тұрақтылықты қалпына келтірді. Яғни мына Сенусерт, Амнехмет дегендердің барлығы 12-ші династияның өкілдері. Ол табысты жаулап алу жорықтарын жүргізді. 3-ші Сенусерттің кезінде солтүстік Нубия жаулап алынды және Сирияға жасалған жорық аяқталды дейді. Міне, мына жерде мүсіндер көрсетілген. 2-ші Сенусерт, 3-ші Амнемхмет және 2-ші Сенусерт. 3-ші Сенусерт болу керек, мына дұрыс. 3-ші Сенусерт. Ал енді мына жерде достар жаңа көрсетілген Нубия және Сирия. Вот мына жерде көрсетілген Сирия, көріп достар, және солтүстік Нубия. Осы екі аймаққа орталық патшалықтың кезінде жорықтар жасалған. 3-ші Сенусерттің кезінде. Ары қарай қарастыратын болсақ, 13-ші династия билеушілері кезінде Египет шекараларына үлкен қатерлі гиксостардың шабуылы басталды. Мына жерде первый деп қойдым. Гиксостар дегеніміз мына кіші Азия деппін ғой, алдыңғы Азияда мекендейтін халықтарына, Сирияның, Палестинаның территориясына мекендейді. Осы гиксостар шабуыл жасай бастайды Египетке. Гиксостар Египетке соғыс ашып, мемлекетті басып алып, оны 130 жылдай басқарады. Яғни орталық патшалық осымен болды, құлайды гиксостардың шабуылынан. Енді қайтадан бізде екінші өтпелі кезең басталды. Бұл бізде міне 13-ші және 17-ші династиялар аралығында. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Қазір осының несі болу керек? Тесті. Вот, бәсе. Ежелгі патшалыққа кіретін династиялар. Қай династиялар бізде ежелгі патшалыққа кіреді? Бюрократия бұл белгілі бір мәселелерді басқару мен басқаруға жауап беретін ұйымдық жүйе. Нақты ережелер мен процедуралар жиынтығын орындау дейді. Жалпы, қысқаша дұрыс негізі, бірақ қысқаша енді бюрократия деген сөздің мағынасын былай түсініп алатын болсақ, әркім өзіне басшы. Бөлек-бөлек жаңағы басшылардың көп болуы бізде бюрократия деп аталады. Жақсы. Ежелгі патшалыққа кіретін династиялар. 3-ші, 6-ші, 11-ші династияның негізін қалаушы кім? Осын жазамыз. Мадан басталады деп сіздерге подсказка беріп қояйын.
11-ші династияның негізін қалаушы. Меруерт дегендегі мадан басталады. Так, так, так. Ағай, мына сабақ сақталады ма? Я, бұл сабақ сақталады. Осы Қазбілім ТВ YouTube арнасында тұрады сол жерде. Сол жерден қарап, комментария жазып, лайк басып кетсеңіздер, нұр үстіне нұр болар еді. 3-ші де. Жарай. Ментухотеп. Ментухотеп бұл 11-ші династияның негізін қалаушы, орталық патшаның негізін қалаушы. Келесі, солтүстік Нубияны жаулап, Нубия жаулап алынды және Сирияға жасалған жорық аяқталды. Кімнің кезінде? Қай перғауымның кезінде? Жауап күтем. Не дейді? Тәулисусер. Тәулисурет дейді. Не деген мына жерде креативный жігіттер өздері. Екінші, үшінші Сенусерттің кезінде. 13-ші династия билеушілері кезінде Египет шекараларына үлкен қатер төндірді дейді. Кімдерден? Египеттің шекарасына кімдер қауіп төндірді? Гидан басылады. Гаухар дегендегі. Сәл әзілеп қой. Жарайды, кеттік. Уақыт өтіп жатыр. Гиксостардың шабуылынан орталық патшалық құлады бізде. Ары қарай енді достар, ура, жаңа патшалық кезеңі. Біздің заманымызға дейінгі 16-шы және 12-шы ғасырларды құрайды. Бұл кездегі династиялар бізде 18 және де 20-шы династия. Бірінші Яхмос перғауымның кезінде гиксостарды Египеттен толығымен қуып шықты. Молодец, в общем. Яхмос жаңағы гиксостар қай жерден келіп еді? Алдыңғы Азияның, Сирияның территориясынан қарай келіп жаулап алған болатын. Египет оңтүстік Палестинада өз билігін орнатты. Оңтүстік Палестина, қазір картадан қараймыз. Осы кезде, яғни мына жаңа патшалық кезінде және бірінші Яхмыстың кезінде Египетте алғаш рет қос дөңгелекті арбалар пайда болды. Әскери арбалар. Одан кейін осы жаңа патшалықтың келесі перғауымдары, бірінші Тутмос және екінші Тутмос перғауымдарының кезінде мемлекет шекарасы Сирияға дейін кеңейді. Сирияға дейін үлкен территорияның ие болды. Перғауымдардың басқыншылық жорықтары Хет мемлекетімен қақтысқа әкеліп соқты. Хет мемлекетімен Мысырдың, яғни Египеттің арасында болған қақтығыстар. Жақсы, так, мына жерден былай. Ой-ой, мына жерде шырғы бөлек айналып кеттім. Келесі, жаңа патшалық кезеңіндегі Египеттің мәдени өміріндегі ең жарқын құбылыс бұл Эхнатон перғауымның билік құрған кезеңі болып саналады. Сонымен біз жаңағы бірінші Яхмос, Тутмос, екі Тутмос, одан кейін Эхнатон деген патшалармен таныстық. Бұл Египеттің жаңа патшалық кезеңдегі перғауымдары. Бұл кезең амарындық кезең деп аталады, достар. Амарындық, Эхнатон. Мынау амарындық кезеңінің жаңағы мәдениеттің бір туындысы осы кезеңі. Бұл өнер жалпы, амарындық өнер Ахетатон қаласының сәулеті мен өнерінде толық көрініс табады. Міне, мына жерде бізде Нілдің орта ағысында көрсетілген Ахетатон деген ежелгі жаңағы Египеттің қаласы. Осы қаладан байқауға болады екен осындай амарындық мәдениет түрін. Жақсы, ары қарай кеттік. Көптеген жаулап алу жорықтарын жүргізіп, табысты перғауын атанған бұл екінші Рамсес. Табысты перғауын дейтін болса, осы Рамзесті айтасыздар. Таяу шығыстағы үстемдік үшін Хет патшалығымен болған соғыс барысында Египет және Хет державаларының арасында тарихта алғаш рет бейбіт келісім жасалған болатын осы екінші Рамзестің тұсында. Оны біз бұрында жаңағы қарастырған болатынбыз. Бейбіт рет, яғни осыған дейінгі, яғни осы уақытқа дейінгі соғыстардың барлығында не бір жақ жеңетін болса, жалпы жеңімпаз біреу ғана болатын болса, енді ең алғашқы бейбіт келісім екі жақта келісі арқылы жаңағы соғысты аяқтайды осы Рамзестің тұсында. Екінші Рамзестің мұрагерлері кезінде тек оңтүстік Палестинада Палестина аумағына ғана бақылауы сақталып қалады Египет. Яғни екінші Рамзестің мұрагерлерінің тұсында уже жаңағы жаңа патшалық кезеңі әлсірей бастады, ыдырай бастады, жаңа басқа шет мемлекеттер жаулап ала бастады. Келесі, енді гиксостардың Египеттен толығымен қуып шыққан кім? Қандай перғауым? Ағай, слайдты қашан жібересіз дейді. Слайдты жібермеймін, скрин жасап алыңыздар өздеріңіз. Дәулет деген жігіт қатты әзілдейді негіз. Гиксостарды толық қуып шыққан бізде бірінші Яхмос болады екен. Аттарға жегілетін екі дөңгелекті әскери арбалар жасақтарды қай патшалық кезеңінде пайда болды? Жасақтар бізде Ментухотептің кезінде. Солтүстік Нубия ойбу кешіріңдер. Мына жерде Ментухотеп емес, тағы да мына бірінші Яхмыстың кезінде пайда болған негізі әскери арбалар.
жана қателік кетті. Солтүстік Нубияны жаулап алынды және Сирияға жасалған жорықты аяқтады. Кімнің кезінде? Бұл бізде жаңа патшалық кезеңде. Египеттің мәдени өміріндегі ең жарқын құбылыс қай патша тұсында болды дейді. Иә, оны жаңа ең соңғы қарастырған болатынбыз. Эхнатон патшаның кезінде. Ары қарай жалғастырайық. Енді достар, келесі. Кейінгі патшалық. Кейінгі патшалық бізде 21-ші және де 30-ші династиялар. Кейінгі патшалық кезеңдер. Біздің заманымызға дейінгі 941-ші жылы Египетті ливиялық Шишонг жаулап алды дейді. Шишонг деген жаңағы ливиялық билеушінің есімі. Міне, но Шишонгтың жаңағы мүсіні, достар. Сөйтіп Шишонг жаулап алып, Бубаститтер династиясының іргесін қалайды. Шишонг қалаған Египеттегі династия. Бубаститтер. Иә, Бубаститтер династиясы. Біздің заманымызға дейінгі 8-ші ғасырда нубиялықтар, Нубия деген қай жерде? Египеттің оңтүстігінде, иә, астында бағана көрген болдыңыз. Нубиялықтар билік құрады. Яғни бұлар да келіп осы 8-ші ғасырда жаулап алған екен жаңағы Египетті. Одан кейін біздің заманымызға дейінгі 674 пен 671-ші жылдары Ассирия патшасы жаулап алады. Ассирияның патшасы Асар-хаддон 2 жыл жорық жасайды Египетке. 2 жыл жорық нәтижесінде жаулап алып, ол жерде Египетті 20 номарха, яғни 20 аймаққа бөліп тастайды. Осы үш деректі қарастырды. Яғни бұл деген уже Египеттің әлсіреу кезеңі деп айтсақ болады. Енді бірақ Египеттің маңдайына біткен жұлдыз бірінші Псаметихтің кезінде Асар-хаддонды гректердің жаңа жалдамалы әскерімен бірге жаңа бірінші Псаметих Египеттен қуып шығады. Өзінің жаңағы Ассириясына қайтап салады. Сөйтіп бірінші Псаметих Египетте Саф династиясының іргесін қалайды. Осы мен айтылып жатқан нәрселердің барлығын достар жақсылап скрин жасап, конспект жазып жаттап алыңдар. Ертең ОБТ-да бұлар сендерге талай көмегін тигізеді. Бірінші Псаметихтің басты саясаты Египеттегі грек әлеміне бағыттау болды. Египетті гректермен байланыстыру. Псаметихтің мұрагері бірінші Нехо Ніл мен Қызыл теңіз арасында канал құрылысын бастаған. Оның кезінде жаңағы біз білеміз ғой қазіргі кезде Суэц канал. Вот Суэц канал достар осы кейінгі патшалық кезеңінде бірінші Нехоның кезінде алғаш рет салынған. Кейін ол жер қайтадан жаңағы османдықтардың жаулап алған кезінде қайтадан жаңағы бітеліп тастаған, яғни көміп тастаған ол қайтадан нені каналды. Міне Суэц каналы бұл жерде көрсетіп тұр. Мына жерде мына жақта Жерота теңізі үстінде, солтүстігінде, астында оңтүстігінде Қызыл теңіз бар. Сол екеуінің арасын байланыстырады Қызыл теңіз бен мына Жерота теңізін. Кеттік ары қаратай. Енді достар, билікке бізде екінші Яхмыске. Біз бағана бірінші Яхмыскеден қарадық қой. Мынау екінші Яхмыс. Ол билік құрған жылдар алым салық азайып, Египеттің табысы жаңа бақылауға алды. Яғни Египет ақырын-ақырын аяққа тұра бастады. Арабия мен Нубияға және Кипрге жорық жасады. Міне, Кипр Жерота теңізінде көрсетілген арал, және мына Нубия бағанағы Египеттің оңтүстігіндегі ел. Біз бағанадан бері осыны қарап отырмыз. Алайда Египет мемлекетінің бұл тұрақтылығы ұзаққа созылған жоқ. Я бәрібір де қайтадан әлсірейді. Не болады? Ең соңғы қарайық. Біздің заманымызға дейінгі 526 жылы Парс патшасы Камбиз Египетті жаулап алады. Бұл Египет парсылардың қол астында болады. Одан кейін біз Александр Македонскийді білеміз. Біздің заманымызға дейінгі 332 жылы Египетті Александр Македонский бағындырып алады. Иә, күн құдайының ұлы деп жариялайды Александр Македонскийді. Ол Египетте Александрия қаласын салдырады. Жалпы мен мына картадан көруімізге болады. Мынау достар, ең соңғы. Үшінші Птолемейдің кезінде Египет жеке дербестікке ие бола алды дейді. Бағанағы Александр Македонскийден тәуелсіздік алып, жалпы одан Македония мемлекетінен өз бетінше біраз уақыт билік құрады, одан кейін бәрібір де Римнің қол астында қалып қояды. Міне, жаңа көрсеткім келгені осы. Римнің провинциясына айналады бізде, білесіңдер, иә, Египет. Болды достар, енді осы тақырыптың жаңағы тестін орындап жіберейік. Ең соңғы астындағы бекіту дейді. Біздің заманымызға дейінгі 941 жылы Египетті ливиялық Шишонг жаулап алып, іргесін қалайды. Қандай династия, қандай мемлекеттің іргесін қалайды? Бұдан басталады. Так, күшті-күшті де зың-зың дейді. Айнұр Мейрамхан. Рахмет. Қатеп-отеп. Мына жерде жақсы адамдардың әзіл атымен, есімімен әзілдеуге бола ма екен достар? Айтыңдаршы маған десең. Жарайды.
Bu Basitler dinastiyası negizin kalaydı Шешонг. Келесі. Ассирия патшасы Астархаддон екі жорық жасап Египетті бағындырып алып, оны неше номархқа бөледі? Фотопотеп дейді. Күлінер, күлінер, ертең тестте келеді, қадаласыңдар осы кезде. Сол себептен жақсылап жаттап алыңдар, күлмей. 20 номархқа. Бірінші Псаметих іргесін қалаған династия. Қандай династия? Псаметих. Псих деген сияқты екен, кешіріңдер. Бірінші Псаметих бізде Саф династиясы негізін қалаған. Келесі, біздің заманымызға дейінгі 332 жылы Египетті бағындырған кім? Мың дейді. 20 дейді. 69 дейді. Іште, Хатеп. Қойындар, жігіттер, қыздар. Александр Македонский болады. Жалпы достар, сонымен бүгінгі сабағымыз өзінің мәресіне жеткен секілді. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, қойып алыңыздар. Мен астында оқып қазір жауап берейін. Македонский, дұрыс, Македонский. 20 деп атар. Так, басқа сұрақтарын қарап жіберейін бір. Өксі хотеп дейді. Жақсы. Көп рахмет достар, бүгінгі сабаққа қатысқандарыңызға. Осының барлығын жақсылап естеріңізде сақтап алыңыздар, дәптерлеріңізге жазып алыңыздар, күнде-күнде қайталаңыздар, одан кейінгі тақырыптарды оқыңыздар, жалпы мұғалімдеріңіз берген тапсырмаларды күнделікті орындап жүріңіздер, иә. Сонда ғана сіздер жеңіске жететін боласыздар. Қосымша еңбектеніңіздер, сіздерге сәттілік тілеймін. Рахмет.